Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Ербол. Бүгін мен сіздермен бірге Roblox ойнайтын боламын, достар. Roblox'тан видео көптен бері шықпай кетті, сол үшін мен Roblox ойнайтын. Бұл жерде жаңағы мен түсінбеймін. Мына жер ашылып жатыр, так, кірейік осы жерге. Ё-моё, қараңғы, оны операция қойып алайын. Камера жоғарыдан қарап кетті. Ой, біз порталдан кеттік қой, порталға. Уровень 1 дейді, поздравляем. О, біз бір канализациядан шықтық ғой. Не мынау? Тамақ жеп жатқан адамдар кешіресіздер, достар, мынандай канализацияға түсіп қаламын деп ойламадым. Дыбысын қайтарып жіберейін, шықпай. Жүрмей тұр, ё-моё. О не? А, отырған екен ғой. Ана жақта шарик тұр, мына жерде немес па, ана оно ма? Ё-моё, ананы қара, оно шықты ғой ананың ішінен. Ана бұл не? Не істеді асау біреудің аты? Аты оно ғой, бірақ қандай. Мына жақта жеп қойып алып жіберейік. Мен сені түсінбеймін ондай тілді. Так, мына жерден секіреміз. О, ё-моё, мына жер. Ау, мына не? Ау. А, достар, менде не болып жатыр? Бізде пинг болып жатыр. Не? Сет дұрыстап жасамай жатыр. Так, қай жерге секіреміз? Мынаның үстіне секіреміз бе екен онда? Ей, оған һәм секірмейді екенбіз ғой, достар. Так, қазір менде сет онша істемейді. Мынау, мынау несі? Аяқ қолды сынап жатыр па мынау? Қуады екен ғой. Так, секіреміз осы жаққа. Опа деп секіреміз. Так, тұрып аламыз, достар. Оп, ой, мына секіретін басылмай қалды, достар. Так, менде сет онша істемеді, содан кейін сөйтіп бір талай уақытта загрузка кетті. Так, осыдан секіреміз. Вот, секіреміз. Вот, аха, сөйтіп. Опа. Так, енді өтсек, оп, кетпей қалды. Опа, опа, әне. Мынау не? Фонарь екен ғой. О, мына жақта тесік бар екен. Так, чекпоинт көріп тұрмын мен. Чекпоинттен өтеміз. Так, мынау трубаларға тиіп кетпей өту керек па, сондай ғой. Опа, о, біріншіден аман, екіншіден, ей, тиіп қалдым ғой. Ей, мынау несі? Не болды, достар, мынау? А, мен де пинковать етіп жатқан екенмін. Так, ары қарай өте берейік біз. Так, секіреміз. Ай, ё-моё, осыған ерте секіріп қойдым ғой, достар. Так. Ё-моё, достар, менде қатып жатыр, кешіресіздер, қатып жатыр. Ё-моё, мынау секіретін басылмай қала бере ма? Мынау не? Е, так. О, нормально кішірейтіп алайық. Аха, осылай. Ай, нормально тұрып аламын ба дегенім тиіп кетті ғой. Так, болса, ё-моё. Осы бөлшекленіп қаламыз ба, иә, біздер денелі. Так, вот, чекпоинттен шығарды. Опа, бір. Ай, кетті деп қалды, достар, қараң. Бөлшекленіп қалдық қой, ё-моё. Так, енді тағы бір попытка, нешінші попытка болып кетті мынау. Хау, мынау. Достар, не секретін басмай қала бере ма әлде? Дұрыстап өте алмайтын болып қалғанмын ба? Вот, ай, өтіп кетті, не қылып еді ол. Ал, осы попыткадан өту керек, достар, енді точно. Так, мынау біздің гейміміз өзіміз. Ей, ай. Ё-моё. Аха, қатайып тұрып секіріп болып бөлшегеніп кеткен қалай кетті. Так, опа, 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 о, осыдан өтеміз, достар. Аха. Изи ғой, изи деп оныншы попыткадан өттік қой. Мынау не қылып тұр бір қолын сынып па? Енді қатып жатыр, достар. Так, осы жерде тұрайық. Чекпоинт алынбай жатыр. Ей, ё-моё, мынау чекпоинт алынбай жатыр. А. Жоқ болсын. Так, секіреміз осылай, осылай, нормально. Бір попыткадан өтіп кетейік енді осыны. Осылай, осылай, тоқта, тоқта, осылай. О, достар, біз бір попыткадан өттік. Фу, мынау не, унитаздың суы ма? Мен мына кроссовкамнан, ал, бұндай жерде вообще жүрмейтін едім. О, лестница ма анау, не, бір бәле мен. Портал ғой, достар, бұл жерде. Ей, а, портал екен ғой. Уровень 2 дейді. Вентилятор. Так, мына қызыларға тиіп кетпеуіміз керек қой біздер. Ей, қызылдың үстіне түскен қалай кетті. Так. Так, осы жерде нормально. Опа. Ей, ё-моё. Ана қызыл кіте төменге түсіп тұру керек еді да, жаңа. Ойып қойыпты не қызыл. Ё-моё, загрузка етілмей қалды. Так, тағы бір попытка. Вот, енді осы попыткадан өтемін. Опа, нормально. Давай, давай. Оп, оп, оп. Опа, достар, осы попыткадан өтемін дедім ғой. Мынау не? О, вентилятор ғой. Так, арман жүреміз, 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 жүреміз. Ну, қисалаңдап жүре алмай жатыр. Ей, мынау не? А, вот, енді өттік. Ей, мынау жоғарыға барып, парашюттан секіріп жатқан ұқсап қалды. Жоғарыда вентилятор көріп тұрмын. Мынау лазерлар ғой. А, ана лазерлар берман қарай жылжиды. Түс, давай. Ей. Ей, ей, ой, ё-моё. Анау бітті не қылып тұрған да. Ай, мынау несі? Енді шығар ғой. Так, бізге қай жаққа қарай келіп едік? Мына жақтан келіп едік қой. Так, анау күтейік ананы. Мынау қатып қалды ғой. Мынау қатып қалды ғой, ё-моё. Біз секіріп өте алмаймыз, иә? Мынау біздің бойымызбен бірдей. Так, осы жерге түсіп. Енді қайтып өтеміз, ё-моё. Диуал жабысып өтіп көрейік. Ей, мынау несі, ё-моё? Ал, не болды енді? Ал, енді не болды? Достар, менде пинковать етіп жатыр па, ана дұрыс жасамай тұр ғой. Ей. А, не. Так, анау бері қарай жылжиды екен. Ей. А-а. Кеп қалды ғой, ё-моё. Так, тағы бір попытка, енді осы попыткадан өтпесек қайдем. Осылай, давай, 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 анан жет, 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 жет. Опа. Давай, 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 давай. Тоқта, тоқта. Так, анау келді, өтті. Бұл давай, енді кеттік. Так, чекпоинт. Вот, трубалар ғой. Так, трубалар, трубалардан оперлицамен өтеміз. Так, нормально, нормально. Бір попыткадан өтіп кетейік енді осыны. Осылай, нормально, нормально. Аха. Мына осы Roblox'ың адамын қимылдаған қызық әне. Тұрып тұрғандай деп күтіп бұрылып алу деген не деп. Ей, ё-моё, мынау несі? Ей, кішірейіп кетті ғой экран. Так, осылай, осылай. О, өттік, чекпоинт. А, так, бір попытка ғой. Кейінгі ана лазерларға тиіп кетпеу керек. Оп, оп, оп. Нормально, бір попыткадан давай. О, а так бір попыткадан өткенсің ғой, достар. Чекпоинт алынды. Енді былай қарай жүреміз. Мынау не? Ой, тағы мынандай трубалар ма? Труба ма анау не? Асфальт ұқсайды иә осы. Шо ана, сен кетқан теміріміз ғой жаңа сондай. Кесіп кесіп қойыпты. Мына жерден бір бәле ағып жатыр ғой. Мындай пу ма шығып жатыр. Давай, бір попытка болады, так, бір попытка. Ей, жол, ей, жол артымызда екен ғой. Так, мынау, ой, аппақ портал ма әлде бір комната ма? Портал екен, достар. Уровень третий. Вне ящики ма? Вне ящики. Ну, біз енді порталдан келдік. Давай түсейік онда төменге. Вентилятор, так, вентилятор көтер. О, көтеріп жатыр, так. Осы жаққа өтіп аламыз. Ей. Так, бұл жерде бір адам күтіп тұрыпты. Мына жерде вентилятор бар екен. Міне, мініп кетті төменге. Мынау не дейді? Төменге түсіне ма? Мына жақта ящиктер бар екен, достар, соны көріп көрейік. Бір бәле, бір бәле дейді, достар, короче. Мынау, ну, ящиктерді алуымыз керек па? Так, мына жаққа түсеміз бе әлде? Жоқ. Ё-моё, не істейміз енді? Так, шығамыз. Мынау көрсетіп тұр ғой бір бәле. Мынаған бармаймыз деген. Сындырып дегендей. Так. Мынау не сонда мына жақта? Мына ящиктерді алмаймыз ба екен? Так. Ё-моё. Ей, ящик коробканы. Так, мынаны басып көрейік, мынау басыла ма өзі? О, басылды. Мына жаңағы түсе алмай тұрған вентилятор сындырып жіберді. Так, демек сол вентилятордан түсейік. Мынау тұр ғой. Ау, жаңа адам қандай достар? Так, түстік ал. Не жер? Ау, бізде басында бастаған не ғой? Так, мына жақтан міне салып тұрмын. Ана жерде бір бәле деп келді. Ей, не зат жүр енді? О, деді ғой. Не оны, ё-моё. Достар, менде пинг-понг сондай. Киімдері онша не қылмай жатыр, ашпай жатыр. Так, енді не болады? О, біздер. Так, ана жерде біздің сурет тұр ғой. Так, мынау не ғой? Так, мына жаққа барып көрейік біз. Мына жақта не бар? О, оружие бар екен, достар. Оны ашылмайды ғой. Автоматтар бар екен ғой. Так, мына жақта полицейский. Сәлеметсіз бе? Мына жаққа өтпейік. О, пароль, пароль дейді. Пароль басуға бола ма екен мыналар? Баса алмайсың. Мына жерден қайтып өтеміз енді, бір кілт па андай картама таба аламыз ба? Ей, мынау не? Мынау не? Ё-моё, достар. Біз андай бак болып қалдық па, бір жерде қатып қалдық. Шықпай жатыр, достар, қара мынау. Секіретін үшін басылмай жатыр. Жоқ, секіретін. Мынау не? Ё-моё. Шықпай жатыр мынау. Бір жерде зат бар ма екен? Ей, кет, ей. Шықпай жатыр ғой, ё-моё, достар. Достар, осы жерде менің мына персонажым осы жерге қатып қалып, уже шықпай қалды. Соның үшін мен осы видеоны аяқтай салайын деп шештім. Мына жерден шықпаған үшін енді мен аяқтай салдым, достар. Видеоны сал лайктарыңды басыңыздар. Келесі видеоны Roblox'тан ба, әлде басқа ойыннан ба шығарамын. Достар, комментарийға жазып кетіңіздер, қандай ойыннан видео түсірейін. Сіздермен бірге болған мен Ербол. Келесі видеода кездескенше қош, сау болыңыздар.